Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың дәрісі Пирсонның хи квадрат критерийі және оны үлестірулерді салыстыруға пайдалану. Келісімдік критерий ұғымы туралы, Пирсонның хи квадрат критерийі, Пирсон критерийіні эмпирикалық үлестіруді нормаль үлестірумен тексеру. Пирсонның хи квадрат критерийі келісім критерийі бұл нақты емес, зерттеу нәтижесінде анықталған нәтижелер санының немесе әр категорияға түсетін үлгінің сапалық сипаттамалары мен зерттелетін топтарда күтуге болатын теориялық мөлшер арасындағы айырмашылықтардың маңыздылығын бағалауға мүмкіндік беретін параметрлік емес әдіс. Қарапайым сөзбен айтқанда, осы әдіс екі немесе одан да көп салыстырмалы көрсеткіштер, жиіліктер, бөліктер арасындағы айырмашылықтардың статистикалық маңыздылығын бағалауға мүмкіндік береді. Байқалған n көлемді x1, x2 көпнүкте xn таңдаманың fx белгілі теориялық тарату заңына сәйкес келетіндігі туралы гипотезаны тестілеу кезінде жиі қолданылатын критерий. Пирсон хи квадрат критерийі тарихы. Болжам кестелерін талдаудың хи квадраттың критерийін 1900 жылы ағылшын математигі, статист, биолог және философ, математикалық статистиканың негізін қалаушы және биометриканың негізін қалаушылардың бірі Карл Пирсон 1857-1936 жылдарда тұрған, жасаған және ұсынған. Критерийдің статистикасы. Хи квадрат гипотезаны тексеру процесін қолдану үшін бақылауды топтастыруды қарастырады. Кездейсоқ шаманың анықталу облысы келесі x0, x1, көпнүкте xk-1, xk шектік нүктелерімен k қиылыспайтын интервалдарға бөлінеді. Мұндағы x0 кездейсоқ шаманың анықталу облысының төменгі шекара, xk жоғарғы шекара. Берілген бөлінуге сәйкес енші интервалға түсетін таңдамалық мәндерінің mi саны және сол интервалға fx тетта үлестіру функциясымен теориялық заңға сәйкес келетін түсу ықтималдықтары есептеледі. Келесі формула бойынша p теттадан тең f жақшада xi тетта минус f xi-1 тетта. Берілген бөлімге сәйкес енші интервалға түсетін іріктеу мәндерінің mi саны және интервалға түсу ықтималдығы есептеледі. Сонымен бірге n тең қосынды i1-ден k-ға дейін mi және қосынды i1-ден k-ға дейін pi теттадан тең 1. Қарапайым гипотезаны тексеру кезінде fx тетта заңның формасы да, оның барлық параметрлері де белгілі, ол скалар немесе вектор параметр тетта белгілі дегеніміз. Хи квадрат типті келісім критерийлерінде қолданылатын критерийдің статистикасы pi теттадан тәуелді ni бөлінген n ауытқуды бөлшеуіне негізделген. Хи квадрат Пирсонның келісім критерийінің статистикасы келесі қатынаспен анықталады. Хи квадрат тең n қосындығы көбейтілген i1-ден k-ға дейін ni бөлінген n минус pi теттадан квадратта бөлінген pi тетта. Егер тексеріліп отырған H0 гипотезасы дұрыс болса, қарапайым гипотезаны тексеру кезінде n шексіздікке ұмтылған шегінде бұл статистика r тең k-1 еркіндік дәрежелер санымен хи квадрат r үлестіруіне бағынады. Гамма үлестірудің дербес жағдайы болатын хи квадрат r үлестіруінің тығыздығы келесі формуламен сипатталады. Js тең 1 бөлінген 2 дәрежесінде r бөлінген 2, көбейтілген гамма r бөлінген 2-ден, көбейтілген s дәрежесінде r бөлінген 2 минус 1, көбейтілген e дәрежесінде минус s бөлінген 2. Егер хи квадрат n статистикалық мәні хи квадрат r альфа критикалық мәнінен үлкен болса, онда тексеріліп отырған H0 гипотезасы статистиканың үлкен мәндер үшін қабылданбайды. Яғни мұндай тең
орындалады. Немесе қол жеткізілген маңыздылық деңгейі P берілген альфа мәнділік деңгейінен аз, оны бірінші типтегі қателіктің берілген ықтималдығы болады. Күрделі гипотезаларды да тексеруге болады. Сол кезде, егер бір таңдама бойынша fx тетті заңының параметрлері хи квадрат n статистикасын минимумдау нәтижесінде немесе максималды шындық әдісімен топтастырылған таңдама үшін бағаланатын болса, онда хи квадрат n статистикасы, егер гипотеза дұрыс болса, хи квадрат r үлестіруіне r тең k минус 1 минус m минус 1 еркіндік дәрежесімен бағынады. Бұндағы m таңдама бойынша алынған параметрлері саны. Егер параметрлер бастапқы топталмаған таңдама бойынша бағаланса, онда статистиканы үлестіру хи квадрат k минус 1 минус m үлестіру болмайды. Сонымен қатар H0 гипотезасы дұрыс болған кезде статистиканың үлестіру топтастыру әдісінен тәуелді болады, яғни анықталу облысының интервалдарға бөлінуінен тәуелді болады. Топталмаланбаған таңдама бойынша параметрлерді максималды шындық әдісімен бағалау кезінде хи квадрат типтегі өзгертілген критерийлерді қолдануға болады. Критерийдің қуаты туралы. Келісім критерийлерді пайдаланған кезде әдетте бәсекелес гипотезалар белгіленбейді. Таңдама А нақты заңға жатады. Бәсекелес гипотеза ретінде бәсекелес альтернативті басқаша айтқанда кез келген басқаға тиістігі болады. Әрине, H0 сәйкес келетін басқа, H0 сәйкес келетін заңға жақын және одан алшақ болатын басқа заңдылықтардан ажырату мүмкіндігі әртүрлі. Егер біз H1 бәсекелес гипотезаны және оған сәйкес F1 x-тен t-дан тәуелді бәсекелес бір заңдылықты орнатсақ, онда екі түрдегі қателер туралы айтуға болады. Бірінші типтегі қате туралы ғана емес, H0 тексерілген дұрыс болатын гипотезадан бас тарту және бұл қатенің ықтималдығы альфа, сонымен қатар екінші типтегі қателік туралы H1-тен ауытқымау H1 дұрыс болғанда және осы қатенің ықтималдығы бетта болады. Бәсекелес H1 гипотезаға қатысты критерийдің қуаты 1 минус бетта мәнімен сипатталады. Критерийдің қуаты соғұрлым жоғары болса, H0 және H1 бәсекелес гипотезалардың жұбын критерий жақсы танитын болады. Пирсонның хи квадрат келісім келу критерийінің қуаты немесе күші топтастыру әдісінен және интервалдардың таңдалған санына байланысты. Қарапайым гипотезаларды тексергенде және асимптотикалық оңтайлы топтауды қолданған кезде Пирсонның хи квадрат критерийі параметрлік емес келісім критерийімен салыстырғанда қуат бойынша жақсырақ. Күрделі гипотезаларды тексеру кезінде параметрлік емес критерийдің қуаты артады және мұндай артықшылық Пирсон критерий үшін болмайды. Алайда кез келген бәсекелес гипотезалар, бәсекелес заңдар үшін критерийдің күшін, қуатын, аралықтардың санын таңдау бойынша және кездейсоқ шаманың анықталу облысын интервалға бөлу әдісін таңдау арқылы максимумдауға болады. Пирсон критерийін енді есептеу қалай пайдаланамыз? H0 біздің бастапқы нөлдік гипотезамыз бас жиын қалыпты үлестірумен берілген деген болжамды тексеру үшін Пирсонның келісімдік хи квадрат критерийі қолданылады. Мысал ретінде H қадамымен біркелкі орналасқан таңдама қарастырайық. XI, NI. XI-дің мәндері X1, N-ісі N1, X2, N2 сәйкес, X3, N3 көп нүкте, XM, N индекс M. Мұның теориялық жиіліктерін табамыз. Жаңағы теориялық жиіліктер NI 0 деп белгілейік. N көбейтілген H бөлінген сигма T таңдамалық, көбейтілген фи UI. И мұнда бірден M-ға дейін. Бұл жерде UI дегеніміз осындай бөлшек XI минус X таңдамалық орташа бөлінген сигма T. Ал фи U ол функциямыз. Бір бөлінген түбірасты 2π, E дәрежесіне минус U квадрат бөлінген 2. Осыдан мұна кесте анықталады. Эмпирикалық жиіліктер N1, N2 көп нүкте, N3 көп нүкте, NM, теориялық жиіліктер N1 0, N2 0, N3 0 көп нүкте, NM 0. Теориялық және эмпирикалық жиіліктердің бір-бірінен ауытқуы кездейсоқ па, бақылаулар саны аз ба, әлде бас жиын қалыпты үлестірмен берілген деген нөлдік болжам дұрыс емес пе деп, осы сұрақтарға Пирсон критерийі жауап береді. Оның тексеру схемасы. Бірінші,
статистикалық критерий ретінде мына кездейсоқ шамасын аламыз. Хи квадрат тең қосынды i1-ден m-ға дейін бөлшек бөлімінде ni0 алымында ni минус ni0 осының бәрінің айырманы квадратта. Бұл шама еркіндік дәрежесі k тең s минус 1 минус 2 болатын. Хи квадрат үлестіріммен таралған кездейсоқ шама. Мұндағы s таңдамадағы топтар саны, r үлестірім параметрлердің саны, s минус r минус 2 мында. Берілген деректерге сүйене отырып, критерийдің бақыланатын мәнін анықтаймыз. Хи квадрат бақылау тең қосынды i1-ден m-ға дейін ni минус ni0 квадратта бөлінген ni0. Осы жаңағы формуладағы бойынша бақыланған хи квадрат критерийдің мәні болады. Үшінші енді қадам. Берілген альфа маңыздылық деңгейінде хи квадрат үлестірімнің сын критикалық нүктелер кестесі арқылы хи квадрат сын альфа к критерийдің сындық бақылаудың мәнін табамыз. Төртінші, егер хи квадрат бақылау кіші болса, хи квадрат сыны альфа к нөлдік болжамды жоққа шығаруға негіз жоқ, ал егер наоборот үлкен болса, онда нөлдік болжам гипотеза қабылданбайды.